Стамбул орталығында Әл-Фараби музей үйі ашылды. Аристотельден кейін екінші ұстаз атанған шығыс ғұлама ғалымның мұражайы түркі әлемі этнографиялық музей кешенде бой көтерді. Аталмыш шара ғалымның 1150 жылдығына арналып отыр. Әріптесім Меруерт Қанағат толықтырсын. Әл-Фараби музейінің ашылу салтанатына түрік елінің белді саясаткерлері, қоғам қайраткерлері мен дипломаттар қатысты. Жобаны Қазақ ұлттық университеті мен Ыстамбұл губернаторлығы бірлесе отырып, түркі кеңесі, Түрксой және Түркияда Қазақстан Республикасы елшілігінің қолдауымен жүзеге асырды. Әл-Фарабидің үлкен ғылыми тұжырымдамалары қазіргі уақытта ерекше бағаланып отыр және керек болып отыр. Өйткені бұл кісінің қайырымды қаланың тұрғындары қандай болу керек? Ол жалпы айтқан кезде біздің қоғамымыз қандай идеалды түрде болу керек? Жалпы айтқанда адамзаттың болашағы қандай болу керек? Соның кезінде бұл кісі ғылыми тұрғыдан дәріптеп, соны түгелін бізге асыл мұра ретінде қалдырып кеткен. Енді Әл-Фарабиді дәріптеп отырып, Әл-Фарабидің рухани мұраларын дәріптеп отырып, біз өзіміздің ұлтымызды, мәдениетімізді, рухани әлемімізді халықаралық деңгейге көтереміз деп ойлаймын. Әл-Фараби тек қана шығыс әлемі үшін емес, батыс елдері үшін де айтулы тұлға. Ғұламаның мұраларын зерттеу, насихаттау, оларды болашақ ұрпаққа жеткізу біздің борышымыз. Музей үйі бірнеше бөлімнен тұрады. Мұнда Әбу Насыр Әл-Фарабидің өмірінен алынған деректер көрсетіліп, құнды тарихи мәліметтер берілген. Сонымен қатар мүсіндік композициялар, тарихи жәдігерлер, ғалымның еңбектері мен ойшыл туралы кітаптар қойылған. 120 тәне синема фильмі. 120 көркем фильммен 30-дай телехикаяға түстім. Мен үшін Әл-Фарабидің орны ерекше. Түркияда ұлы ойшылды жақын тану үшін фильм түсіруді жоспарлап отырмын. Музейдегі деректер мен композициялардың бастаған жобама жол көрсететіндігіне сенімдімін. Музейді кез келген адам тамашалай алады. Сондай-ақ тұрғындар мен шетелдік туристер үшін арнайы экскурсиялық бағдарламалар ұсынылып, танымдық курстар дайындалған. Меруерт Қанағат, Гөкәл Пиямен, Түркия, Стамбулдан.